Дінімізде ұлтшылдық бар ма? Алла субханаһу ва тааала Құран-ы Кәрімде: "Я айюһан-нас, инна халақнакум мин закари ва унса ва жаъалнакум шуъубан ва қабаил литаъарафу, инна акрамакум индаллахи атқакум" деді. Ай адамдар, шында біз сендерді бір ер және бір әйелден жараттық деді. Және сендерді ұлт ұлыс еттік бір-бірлеріңді тануларың үшін. Алланың құзырында сендердің ең ардақтыларың, құрметтілерің Алладан қорқатындар. Осы айтқа қарайтын болсақ, адам баласының жалпы жаратылысы Адам алейхиссалам мен Хауа анамыздан екен. Ал енді былай қарай өзбек, қазақ, ұлт, ұлыс болуы неден деген уақытта, бұл да Алла субханаһу ва тааланың қалауымен. Бұл не? Бұл бір ұлтты төмен санап, өзін жоғары санау, бір ұлтпен былай айтқанда оны ар намысын таптау емес екен. Ұлт ұлысқа бөлінуден мақсат не деген уақытта бір-бірін тану үшін. Бір-бірін тану үшін. Алайда Алла субханаһу ва тааланың алдында ең құрметті, ең ардақты адам кім деген уақытта бұл ұлтқа қарап бөлінбейді екен. Бұл не? Бұл тақуалыққа қарап бөлінеді. Сол үшін дінімізде ұлтқа бөлу жаңағыдай жаман мақсатта, біз жоғарымыз, олар төмен, біз былай деген шариғатта дұрыс емес екен. Сол үшін және бір аятта осы Хужурат сүресінде келеді, алдыңғы аяттарында иннамал муъминуна ихва дейді. Расында момындар бір бірімен бауыр дейді. Біз әрқашанда бір бірімізбен бауыр болып өмір сүруіміз керек. Біз жаңағыдай өзге ұлтқа бөлінуіміз, бірімізді төмен, біріміз жоғары санауымыз үшін емес екен, бір бірімізді тануымыз үшін. Мысалы танығанда қалай, әр елдің, әр ұлттың өзінің жері бар, өзінің тілі бар, өзінің дәстүрі бар, өзінің діні бар да, тану үшін да. Алайда бұл бөлу үшін емес екен, тану үшін ғана екен. Өйткені Алла субханаһу ва тааала осы аяттың бағана айтып кеткендей, сіздердің ардақтыларыңыз Алланың құзырында бұл тақуаларыңыз деді. Сол үшін мұсылман адам ешқашанда ұлт ұлысқа бөлмейді, әрқашан баршасын бір бауыр деп бір бірін құрметін, хақсын береді екен иншалла. Бұйрық райында келген әрбір сөз парыздықты білдіре ме? Мына Құран хадисте келген әмір сиғасында келген әрбір сөздер бұл не? Бұл уәжіпті талап етеді дейді, уәжіп дейді. Алайда шындығына келгенде бұл барлық бұйрықтар бұл уәжіп парыз болып есептеле ме дегенде жоқ. Әрине егер де басқа бір қарина, басқа бір дәлелдер келіп жаңағы әмірді әмірліктен сүннатқа, мұстахабқа бұрып жібермейтін болса, онда ол шындығында тек қана өзі келетін болса ол уәжіп болып есептеледі. Алайда кейбір мәселе, мысалы үшін Алла тағала Құран Кәрімде фастауду дейді. Мынау қажылық жасап болғаннан кейін амал жасап, онда фастауду, фастауду деген кезде аңаула деген не? Бұл әмір шиғасын деп атады. Бірақ ешқандай ғалым айтпайды, сен ихрамнан шыққаннан кейін аңаулау деп айтпайды. Бұл жердегі мәселе не? Мұбах, сен ихрамнан шыққаннан кейін саған не аңаулауға болады деген мәселе. Сол үшін шариғатта әмір келген уақытта міндетті түрде оның несіне ол басқа бір хадистерге қарап, ол хадисті мұстахабқа, сүннатқа түсіретін, сүннатқа бұрмалайтын басқа хадистер бар ма жоқ па қарау керек. Мысалға алатын болсақ, жәрі мысал мен келдірсек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, сақалдарыңыз, шаштарыңызды бояңыздар дейді. Яхудилерге ұқсамаңыздар дейді, қараңыздар. Яхудилерге ұқсамаңыздар дейді. Бұл жерде әмір шиғасымен келіп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өмірден өтті. Али ибн Абі Талибтің заманында бір топ адам Али ибн Абі Талибқа келеді. Ей момандардың әміршісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шаштарыңды бояңдар деп айтты. Яхудилерге ұқсамаңдар деді. Шашымызды бояймыз ба деді. Өйткені мұсылмандар аз болды, яхудилер көп болды да, яхудилердің әдеті шаштарын боямайды екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бояңдар деп айтты да. Сонда Али ибн Абі Талибқа келіп айтқан уақытта Али ибн Абі Талиб айтты: "Шашыңды бояйсың ба, боямайсың ба, ерік өздерінде." Ол кезде мұсылмандар аз болды, қазір мұсылмандар көп. Былай айтқан уақытта сол үшін былай айтқанда бұл бұйрық, бұл уәжіп емес, бұл сенің өз ерік өздеріңде, боясаң да боямасаң да болады деп жауап берді. Сол үшін әрбір келген әмір сиғасына келген хадис аяттардың басқа да сол жайында келген аят хадистерге қарап тұрып оның парыз немесе уәжіп немесе мұстахаб не мүбах екендігін ажыратуға болады. Әрине бір ескерте кететін нәрсе, бұндай іс әрекеттер бұл тек қана ғалымдардың іс әрекеттері, ғалымдардың жасайтын амалдары. Қарапайым халыққа бұндай мәселелерде олардың шамасы келмейді. Өйткені бір нәрсені уәжіп, бір нәрсені мұстахаб, бір нәрсені парыз деп айту үшін сол мәселеге байланысты мәселелердің барлығын жинап барып не олар үкім шығарады екен де. Ал қарапайым әуам халықта ондай мүмкіндік жоқ. Сол үшін бұл ғалымдардың жасайтын амалдар иншалла.